Хейо, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Өмір KZ. Достар, короче, мен новыйдан, короче, канал аштым, достар. Короче, мына каналда мен деген өзімнің новыйдан шыққан киноларымды осы каналыма салып отыратын боламын. Сол «Качок Жалғастың» алтыншы, жетінші серияларын осы каналымда көре аласыздар, достар. Ол каналға қазір «Качок Жалғастың» бірінші сериясынан бастап бесінші сериясына дейін салып қойдым, достар. Кәдімгідей сала салған жоқпын, құттай бар, құттай өзгерттім, достар. Құттай сол монтаждап, құттай өзгерттім, короче, кейбіреулерін. Короче, үшін қарап кетіңіздер, достар. Осы каналым ссылкасы описанияда, достар. Достарыңызға да жіберуді ұмытпаңыздар, достар. Ал енді осы каналыма новыйдан шыққан киноларды салатын боламын. Ал, достар, давайте, қарап кетіңіздер.